Dawasang daan. Бірінші маусымда сүйікті шығарылымым «Еңліктің» орындауымен болған шығарылым. Ол жерде ол «Менде бойлы» әнін айтты. Мен ол жерде «Еңлікті» жаңа қырынан таңдым. Жаңағы айтып кеткенде, мен «Еңлікті» бұрын рэпер ретінде көрсем, ал бұл шығарымда мен оны вокалдық, техникалық жағынан көріп, маған өте қатты ұнады. Мен «Еңліктің» сондай ән орындай алады деп мүлдем ойламадым. Шын керек. Неліктен мұңайма? Себебі мен колледж кезімде мен өзім хоровое дирижирование деген отделениеде оқимын. Сол жерде бізде ансамбльге мұңайма әні болды. Біз сол жерде мұңайма әнін орындадық. Ол жерде де мен соло айтқан болатынмын. Сол үшін бұл ән өзіме таныс, жақын болып көрінді. Бұл ән мені колледждегі кезеңдермен байланыстырады. Сол кездегі ең бірінші, яғни тек қана менің курсым өздері бір жеке хор болып шығарған кезеңдерді есіме түсіреді.